Кайрылуу күн әріптестер, Алматы қаласының өңірлік коммуникациялар қызметі өз жұмысын бастайды. Бүгінгі баспасөз конференциясында Әділет департаментінің 2023 жылғы қызметінің қорытындылары туралы сөз қозғайтын боламыз. Біздің кезекті спикерлерімізбен танысуға рұқсат етіңіздер. Кесебаева Балайым Туғанбайқызы, Алматы қаласы Әділет департаментінің басшысы. Байгазина Гүлнар Бакировна, Алматы қалалық адвокаттар алқасы төрағасының орынбасары. Бердібекова Гүлнара Өлбековна, Алматы қаласы заң консультанттары палатасының төрағасы. Қалабаева Қарагөз Копабаевна, Алматы қаласы нотариаттық палатасының төрағасы. Қош келіпсіздер. Бірінші сөз кезегі өзіңізде, Балайым Туғанбайқызы. Рахмет. Құрметті қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, қадірлі журналистер. Ең алдымен сіздерге бүгінгі шараға қатысқандарыңыз үшін өзіміздің ризашылығымызды білдіреміз. Қазақстан Республикасының әділет туралы заңына сәйкес аумақтық әділет органдары мемлекет қызметін құқықтық қамтамасыз етуді жүзеге асырады. Мемлекеттік органдардың, ұйымдардың, лауазымды адамдар мен жеке азаматтардың жұмысындағы заңдылық режимін қолдайды. Және азаматтар мен ұйымдардың құқықтарын, заңды мүдделерін қорғауды қамтамасыз етеді. Бірінші, нормативтік құқықтық актілерді мемлекеттік тіркеу бойынша. Әділет органдары туралы заңына сәйкес әділет департаменті жергілікті өкілді органдардың, атқару органдарының және тексеру комиссиясының нормативтік құқықтық актілерін тіркейді. Өткен жылы әділет департаментімен 45 нормативтік құқықтық акт тіркелген. Оның ішінде әділет департаменті тұрақты түрде осы қолданыстағы нормативтік құқықтық актілерді қайталама құқықтық мониторинг жүргізіп отырады. Осы мониторинг жүргізу барысында 12 нормативтік құқықтық актілер олар қолданыстағы заңнамаға сәйкес келтіруді қажет ететін осынша акт анықталған. Осының қорытындысымен екі нормативтік құқықтық актілерге қатысты бір заң бұзушылықты жою туралы ұсыныс енгізілді. Енді мынау азаматтарға заң көмегін көрсету саласы бойынша нотариат, адвокатура, заң консультанттары, институттары біздің еліміздің құқықтық жүйесіндегі ерекше орын алады және азаматтар мен заңды тұлғалардың құқықтарының мүдделерінің қорғалуы осы институттардың жұмыстарының тиімділігіне байланысты. Қазіргі уақытта Алматы қаласы толық 100% нотариаттық, адвокаттық, заңды қызметпен қамтылған. Нотариат бойынша Алматы қаласында 945 нотариус қызмет етеді. Олар өткен жылы 2 миллионнан аса нотариаттық іс-әрекеттер жасаған. Нотариаттық туралы заңға сәйкес жеке практикамен айналысатын нотариустардың заңнаманың талаптарын және іс-қағаздарды жүргізу талаптарын сақталуын әділет органдары бақылау жүзеге асырады. Осылайша нотариус жасаған іс-әрекеттеріне күмән туындаған жағдайда әділет департаментіне азаматтарымыз жүгіне алады. Ал нотариус нотариаттық қызмет көрсету кезінде әдепті бұзған жағдайда онда нотариаттық палатаға жүгіну қажет. Қазіргі кезде әділет министрлігі цифрлық нотариат жобасын іске асыруда. Бұл өткен жылдың 11 сәуірінен бастап азаматтарға нотариаттық сенімхаттарды онлайн форматында бейне қоңырау арқылы рәсімдеуге мүмкіндік беретін пилоттық жоба қосылды. Жобаны енгізгеннен бері Алматы қаласында 12234 азамат онлайн сенімхатты алды. Сенімхат беру кезінде бұл бүкіл банктер, басқа да ұйымдар қосылған eGov Mobile мобильді қосымшалары арқылы жүргізіледі. Және айтып кететін жағдай осы қосымша арқылы азаматтарымыз қазір нотариаттық онлайн консультация қызметінде ала алады. Пользуясь случаем, хочу довести до вашего сведения, что о цифровых проектах Министерства юстиции на сегодняшний день Министерством юстиции реализуется инициатива Digital Justice, цифровая юстиция, которая предусматривает цифровизацию 12 направлений Министерства юстиции. Это и заңнама, единая система нормотворчества, цифровизация оси, заң көмегі, это автоматизация деятельности адвокатов, юридических консультантов,
автоматизация госуслуг, цифровизация исполнительного производства, цифровой нотариат и сараптама, который предусматривает цифровизацию судебной экспертизы. Вот такие проекты в настоящее время осуществляются. Деятельность адвокатов, юридических консультантов основывается на оказании профессиональной юридической помощи гражданам и содействии реализации прав и свобод физических и юридических лиц. В городе Алматы в настоящее время осуществляет свою деятельность 981 адвокатов и 5332 юридических консультантов. Функционирует коллегия адвокатов и 15 палат юридических консультантов. Согласно закону об органах юстиции и об адвокатской деятельности, орган юстиции обеспечивает организацию юридической помощи, оказываемой адвокатами и юридическими консультантами, и в рамках гарантированной государством юридической помощи и осуществляет контроль за их качеством. Необходимо отметить, что в 2022 году расширен перечень граждан, перечень лиц, имеющих право получить бесплатную юридическую помощь. Сюда включили, кроме основных категорий, это многодетные семьи, малообеспеченные семьи, физические лица по возмещению вреда, причиненного смертью кормильца, участники Великой Отечественной войны или приравненные к ним лица, лица с инвалидностью первой и второй группы, пенсионеры по возрасту, а также жертвы торговли людьми, акты терроризма и сексуального насилия. Это по вопросам защиты своих прав. Они имеют право теперь получить бесплатную юридическую помощь в соответствии с законодательством. И в прошлом году получили 15 544 граждан Алматы. Это, конечно, мало, но мы будем работать по увеличению, и, уважаемые представители средств массовой информации, вот эту информацию необходимо довести до наших граждан, чтобы они именно за бесплатной помощью обращались, что у них есть такое право. В сфере контроля регистрационной службы по линии Департамента юстиции осуществляются контрольные функции в сфере регистрации юридических лиц, прав на недвижимое имущество и актов гражданского состояния. В сфере регистрации прав на недвижимое имущество за прошлый год зарегистрировано 244 546 прав на недвижимое имущество. Здесь новость, что с 1 июля 2023 года введен законодательством новый единый идентификационный документ, кадастровый паспорт, который предусматривает характеристику и земли, где стоит недвижимость, и самой недвижимости. По линии регистрации актов гражданского состояния с прошлого года регистрация актов гражданского состояния переданы из местных органов в государственную корпорацию и зарегистрировано всего 64 834 актов гражданского состояния, что на 21% меньше, чем предыдущий год. А это связано с уменьшением регистрации смерти и регистрации расторжения брака. Поэтому это мы оцениваем как положительная тенденция. Также в рамках принятых нашим государством своих обязательств по Гаагской конвенции департаментом оказывается услуга апостилирования документов, которые исходят из госорганов и нотариусов. За прошлый год оказано 37 144 услуг, из них 40, это является 43% всех услуг, которые оказываются по республике. Получается, половину услуг мы оказываем в городе Алматы. И для удобства наших граждан на портале электронного правительства также апостилирование оказывается в электронном варианте. Наши граждане, не выходя из дома, не посещая ЦОНов, могут подавать услуги и за один день получить данную услугу. По линии регистрации юрлиц департаментами зарегистрировано 1534 некоммерческих организаций, а госкорпорации зарегистрировано около 45 тысяч коммерческих организаций. С июля прошлого года регистрация некоммерческих организаций осуществляется также в электронном формате через портал электронного правительства.
По линии защиты интеллектуальной собственности, создание условий для масштабного развития креативной экономики в нашей стране, в том числе защита интеллектуальной собственности всеми правовыми институтами, в настоящее время являются актуальными задачами. И в 2022 году был введен новый объект интеллектуальной собственности, географическое указание, и получение охраны географического указания предусматривает развитие национального брендирования товаров, которые производятся в разных регионах нашего Казахстана и способствует повышению узнаваемости национальных товаров. 25 апреля впервые была первая регистрация географических указаний Туркестан шоколад, Туркестан мороженое, также зарегистрировано карагандинское мороженое, и наш в 2023 году в октябре наш любимый алматинский апорт зарегистрирован как географическое указание. Департамент еще осуществляет свои проверки на основании заявлений представителей по доверенности правообладателя или правообладателей самих. Проверки в основном проводятся в торговых центрах, рынках, бизнес-центрах, складах, куда привозят, осуществляют продажу контрафактных товаров с незаконным использованием товарных знаков от известных брендов. За 2023 год департаментом проведено порядка 43 проверок, в ходе которых изъяты у недобросовестных предпринимателей 16 774 единиц поддельной документации продукции на сумму 16 миллионов тенге. Это в основном счетчики, трансформаторы, телефоны, детские игрушки, мармеладные, шоколадные изделия. Құрметті журналистер, енді мынау сот шешімдерін немесе басқа да атқарушылық құжаттарды орындалу бағытына келетін болсақ, Алматы қаласы бойынша 24 мемлекеттік және 288 жеке сот орындаушылары жұмысқа атқарады. Олардың өндірісінде өткен жылы 731.051 атқарушылық іс болған. Олардың ішіндегі енді едәуір бөлігі бұл заңды тұлғалардың пайдасына өндірілетін атқарушылық құжаттар, ал әлеуметтік маңызы бар 23.615 атқарушылық өндірістері болған. Бұл алимент, мынау жалақыны немесе зейнетақыны өндіру бойынша. Негізінен біздің атқарушылық құжатты орындамаған үшін Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілік көрсетілген. Өткен жылы 230 борышкер әкімшілік жауапкершілікке тартылды, оның ішінде 68-і қамауға алынды. Ал борышкерлерді қылмыстық жауапкершілікке тарту үшін 137 ұсыныс енгізілді. Енді мынау біздегі қазіргі әлеуметтік маңызы бар мәселелердің бірі бұл алимент өндіріп алу туралы атқарушылық өндірістер. Кейбір борышкерлер өздерінің нақты материалдық мүмкіндіктері бола тұрса да өздерінің балаларына асыраудан әдейі жалтарып табыстарын, мүліктерін жасыратын жағдайлары бар. Ата-аналық міндеттерін орындамаған үшін 159 борышкер әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Мынау қалыптасқан берешекке байланысты, қарыздарын өтемеген тұлғаларға байланысты осы Қазақстан Республикасының сыртқа шығуға 1328 уақытша тыйым салынған. Ал борышкердің тұрақты табысы немесе мүлкі болмаған жағдайда бұл алиментті өндіріп алуды жүзеге асырылмайтын жағдайда болады. Сондықтан бұл жерде біздің жеке сот орындаушыларымыз, әділет органдары, жергілікті жұмыспен қамтамасыз ету органдарымен бірге осы борышкерлерді жұмысқа тұрғызу бойынша шаралар өткізіледі. Оның ішінде 8 жәрмеңке өткізіліп, өткен жылы 780 борышкер жұмысқа орналастырылған. Бұдан басқа, құрметті журналистер, өздеріңізге мынау әділет департаментінде 119 құқықтық аппараттық қызметі жұмыс істейтін біздерге тағы да жеткіземін. Өйткені оның негізгі міндеті халыққа құқықтық мәселелер бойынша түсіндірулер жүргізу. Кез келген азамат осы телефонға соғып тегін құқықтық көмек ала алады. Назарларыңызға рахмет, сұрақтарыңызға жауап беруге дайынбыз. Ақпаратыңызға көп рахмет. Құрметті әріптестер, енді біз сұрақ-жауап бөліміне өтетін боламыз.
Далее мы переходим к сессии вопрос-ответ. Бірінші сөз кезегі Алматы Ақшамның журналисті Гүлжан Атсембаеваға ұсынылады. Қайырлы күн, мен сұрағым, борышкерлердің көбі елден шығуына уақытша шектеу қойылғанын әуежайда немесе шекарада біліп жатады. Осыған орай қандай жағдайда борышкерлерге елден шығуға тыйым салынады және осы шектеудің шешу жолдары қандай? Негізінен мынау борышкерлерге шекарадан Қазақстан Республикасының шекарасынан шығуға шектеу бұл белгілі бір жағдайларда, егер бұл алимент сияқты ұзақ мерзімде төлемдер болатын болса, ол кезде 3 айдан асты төленбеген жағдайда, немесе бүкіл өзінің мынау қарызы 40 айлық есептік көрсеткіштен асқан жағдайда оларды сот орындаушылар Қазақстан Республикасына шығуға шектеуді қоюға міндетті. Бұл негізінен осы борышкерлер атқарушылық өндірістер бойынша бізде үлкен база бар, сол арқылы өздері как борышкер ретінде тіркелген, ол мәселеге кіріп те өздерінің жағдайларын көруге болады. Ал аэропортта жаңа айтып отырғандай, басқа жерлерде олар біліп жатқан жағдайда өздерінің қарыздарын, берешектерін сол жерде төлейтін болса, белгілі бір жағдайларда, онда ол шектеу автоматик түрде алынады, ол арғарай өзінің жоспарлы түрде шығып кетуіне мүмкіндік болады. Ал бұл шектеулер қандай жағдайларда алынып тасталынатын болады? Біріншіден, бұл өздерінің атқару құжаттары бойынша берешектері болмаған жағдайда олар өтесе қарыздарын. Екіншіден, мынау атқарушылық құжат немесе соттың шешімімен басқа да берілген мемлекеттік органдар арқылы орындалмай қайтарып алған жағдайда, немесе мынау сот орындаушының осы атқарушылық өндірісті бастау туралы оның қаулысының күші жойылған жағдайда, осындай жағдайларда алынып тасталынады сыртқа шығу бойынша. Рахмет. Келесі сұрағым, қазір азаматтардың көбі онлайн қызметтерге көбірек жүгінеді, яғни іздеу жүйелерінде некені онлайн тіркеуді сұрайды екен. Бұл қызмет қаншалықты сұранысқа ие және некені онлайн тіркеу кезінде азаматтардың әрекет ету алгоритмі қандай? Енді қазіргі цифрлық дәуірде әрине барлық мемлекет тарапынан бүкіл мемлекеттік қызметті онлайн түрде беру туралы шаралар қолдануда. Оның ішінде жаңа өздеріңіз айтып өткен, мынау некеге тұру туралы өтінішті электронды түрде беру, мен қазір айтар едім, бұл біздің азаматтарымыздың арасында кеңінен таралған. Ол 90%-на дейін сол электронды түрде беріледі. Азаматтар өздері қай жерде болса да, республикамыздың қандай аумағында болса да, өздерінің цифрлық қолтаңбалары болатын болса, осы өтінішті бере алады. Бірақ нақты ахат орындарында некені тіркеу үшін жас жұбайлар өздері осы ахат органдарына келу керек және қатысу керек. Бірақ бұл жерде енді өтінішті онлайн бергеніне де байланысты, немесе қағаз түрінде берсе де, олардың салтанатты түрде тіркеуді ұйымдастыруға да бүкіл мүмкіндіктері бар. Бұның басқа мүмкіндіктердің бәрі ешқайсы да бұл онлайн түріне, электронды түрінде, немесе қағаздық түрге байланысты ешқандай айырмашылықтары жоқ. Соңғы сұрағым жеке сот орындаушыларға қатысты болып тұр. Жеке сот орындаушылар күнделікті қандай қиындықтарға тап болады және жеке азаматтардың қандай құқықтары бар?
Сұрағыңызды қайталаңызшы. Жеке сот орындаушыларына қатыстырақ күнделікті қандай қиындықтарға тап болады жеке сот орындаушылар және олардың қандай құқықтары бар? Жеке сот орындаушылар әрине бұл атқарушылық өндірісті орындау оңай жұмыс емес. Жеке сот орындаушы болсын, мемлекеттік сот орындаушы болсын, бұл өзі қызметтің өзі күштеп орындауға бағытталған. Сондықтан да соттың шешімі негізінде берешектерді алып беру, немесе қарыздарды күштеп алып беру оңай емес. Сондықтан да жеке сот орындаушылар бізде күнделікті біріншіден айтқанда бұл шағымдардың көптігі. Әрине, екі адамның өзінің шындығы бар. Жаңағы борышкердің де ол өзінің кінәсін мойындағысы келмейді. Кім өзінің мүлкін бере қойғысы келеді. Сондықтан да бұл жерде көптеген қиындықты мәселелер болып жатады. Оның барлығында біз заңның аясында шешуге тырысамыз. Көп рахмет жаңа сұрағыңызға. Также на нашу конференцию аккредитовала журналист газеты «Вечерняя Алматы» Ларким Мырзагалиева. Пожалуйста. Добрый день, у меня несколько вопросов. Первый. Многие предприниматели часто сталкиваются с тем, что их бренд копируют другие лица, либо в точь-в-точь, либо делают его схожим, но тем самым они вводят в заблуждение потенциальных клиентов. Можете подсказать, как в таком случае быть? В принципе, защита интеллектуальной собственности – это сравнительно, конечно, новая сфера в нашей практике нового Казахстана. И поэтому защита своих прав правообладателями начинается с регистрации права на товарный знак. Когда право зарегистрировано в установленном законодательством порядке, тогда имеется возможность, все законные возможности защитить своих прав, обращаться о нарушении своих прав. В первую очередь зарегистрировать можно, это упрощен сейчас порядок на электронной платформе Казпатент КЗ. Институтом интеллектуальной собственности Министерства юстиции можно зарегистрировать свои права, подавать документы по истечении 7 месяцев со дня подачи документов. В случае соответствия всех документов действующему законодательству выдается свидетельство о праве на товарный знак. Поэтому в дальнейшем в случаях нарушения своих прав имеют право правообладатели или их доверенные лица по доверенности в органы юстиции для защиты своих прав. А наши работники в соответствии с законодательством проверяют и принимают меры по наказанию недобросовестных, кто использует чужие законные права интеллектуальные. Следующий вопрос. Спасибо. Какие есть механизмы борьбы с неплательщиками алиментов? Это очень такой актуальный вопрос. Да, взыскание алиментов – это очень актуальный вопрос. Во-первых, это юридический вопрос, я бы сказала, больше это социальный вопрос, потому что каждый родитель, независимо от того, что он состоит в браке или не состоит, они должны принимать меры, чтобы обеспечивать своих несовершеннолетних детей. Но на практике, к сожалению, получается обратно в основном. И судебными исполнителями принимаются ряд обеспечительных мер для взыскания алиментов. Во-первых, это арест на денежные счета должников и арест на движимое и недвижимое имущество, чтобы в дальнейшем ее реализовать и обеспечить взыскание алиментов. Имеется много фактов, там очень большая
задолженность по алиментам. Все это, и, конечно, привлечение к ответственности, к административной ответственности, к уголовной ответственности должников, родителей, которые не оплачивают алименты на содержание своих же несовершеннолетних детей. Но опять же, я здесь хочу отметить, я всегда об этом всегда заявляю, что в первую очередь это чисто человеческое должно быть, да. Это при наказании в уголовном порядке у нас споры бывают между судьями, и между юристами, что на первом месте должно быть интересы несовершеннолетних детей, а взрослый человек, независимо от того, в каком его он положении находится, он обязан трудоустроиться или иным способом найти доход и обеспечивать своих детей. Спасибо. И завершающий вопрос. Как обстоят дела на данный момент с незаконными постройками в горной местности города Алматы? Есть данные уже на сегодня? Да, этот вопрос актуальный для нашего города в настоящее время. В прошлом году на исполнении наших судебных исполнителей было 61 исполнительное производство по сносу, и из них 33 исполнительных производства закончено. И я хочу довести до вашего сведения, что при исполнении судебные исполнители принудительное исполнение должны исполнять в соответствии с действующим законодательством. И действующим законодательством предусмотрено обеспечение прав обеих сторон. Поэтому, когда поднимается вопрос прямо сразу, почему не исполняется решение суда, здесь тоже две стороны. И у них тоже, да, у обеих сторон есть свои возможности выражать и защитить свои права. Поэтому, когда обжалуется действия судебных исполнителей по исполнению, конечно, исполнение затягивается, но это все, но в любом случае судебные исполнители должны действовать в соответствии с действующим законодательством. И в настоящий момент за прошлый год 33 исполнительных производств исполнены по сносам. Благодарю вас за вопросы. Подскажите, пожалуйста, какие новшества, касающиеся адвокатской практики, вы бы отметили? Обычно сколько дел одновременно ведет адвокат и с какими делами наиболее чаще приходится сталкиваться? Гульнара Бакировна. Да, очевидно. Я могу ответить на ваш вопрос. Уже сегодня прозвучало, что Алматинская городская коллегия адвокатов насчитывает около 1000 адвокатов. И для организации правовой помощи гражданам, квалифицированной юридической помощи, у нас в городе Алматы создано 16 юридических консультаций. То есть практически в каждом районе города Алматы есть юридическая консультация, которая обеспечивает граждан этой помощью. В этих консультациях работает более 53% адвокатов, и остальные адвокаты осуществляют свою деятельность в адвокатских конторах и индивидуально без образования юридического лица. Поэтому практика каждого адвоката, она является индивидуальной. У нас есть адвокаты, которые активно участвуют в системе гарантированной государством юридической помощи, и сейчас вы уже слышали о программе цифровизации ЕЗАНКОМИГа, в рамках которой оказывается так называемая бесплатная юридическая помощь. И все зависит от персональной обращаемости. То есть адвокаты работают по соглашению или по назначению. В любом случае это поручение. Либо поручение от граждан, либо поручение от физических и юридических лиц. Есть адвокаты, которые специализируются на ведении гражданских, уголовных, либо административных дел. И по сути, так как законом гарантируется адвокатская тайна, то есть каждый адвокат обязан сохранять тайну обращения к нему того или иного гражданина. Но в среднем, в зависимости от стажа работы, как я уже сказала, и персональной обращаемости, это может быть от нескольких, 1, 2, 3 дел, может быть и больше. Еще зависит от объема, который есть. Но вот мне здесь, в свете
в свете того, что в соответствии со статьей 13 Конституции государство гарантирует гражданам бесплатную юридическую помощь, хотела бы обратить внимание о том, что понятие бесплатной юридической помощи трактуется, на наш взгляд, совершенно неверно. В каком плане? Она является, эта помощь, которую гарантирует государство, бесплатной для граждан. Но в соответствии со статьей 24 Конституции бесплатный труд у нас запрещен. И адвокаты, которые работают в системе Е-Замк-Омега, они получают оплату за свой труд. И для того, чтобы гражданин получил бесплатную юридическую помощь в виде консультации, либо представления его интересов в суде, он должен, соответственно, представить необходимые документы. Это в случае предоставления консультации бесплатной. И сдав соответствующие заявления через Е-Замк-Омега, он получит оплату. А в случаях, когда дела ведут органы уголовного, административного, либо судебного, органы судебные, то в этой ситуации постановление или определение выносит соответствующий орган о назначении адвоката и направляет вот в юридические консультации или в президиум коллегии. Там дежурный адвокат назначается по графику дежурства, и он осуществляет защиту интересов граждан, которые нуждаются вот в этой квалифицированной помощи. И в дальнейшем он получает оплату через Министерство юстиции, которое является оператором этой программы 005, и из бюджета государство выплачивает эти деньги. Поэтому, пожалуйста, еще раз обращаю ваше внимание, бесплатная помощь гражданам, но работа адвокатов должна быть оплачена, а для этого необходимо, чтобы было вынесено соответствующее постановление органов, ведущих процесс. Если ответила на ваш вопрос, благодарю. Благодарю вас за ответ. Завершающий вопрос. Вопрос касательно неплательщиков алиментов раскрыт полностью. А вот есть ли кейсы, когда пожилые родители подавали на выплату алиментов и финансовой помощи от взрослых детей? Хочу также представиться. Председатель Палаты юридических консультантов города Алматы. Палата юридических консультантов города Алматы образовалась с 2018 года и работает на протяжении 5 лет. Да, в Палату юридических консультантов с 2023 года также переведена на обслуживание по бесплатной юридической помощи в рамках ГГЮП, оплату которую производит государство. Вот. По заданному вопросу, да, алименты могут подавать не только дети на своих родителей, но и родители на своих детей, как на одного ребенка, так и на всех детей, которые у них имеются. Но алименты могут начисляться лишь тем родителям, которые сами принимали участие в воспитании данных детей и не были лишены родительских прав. Те родители, которые были лишены родительских прав, они уже, теряют эту возможность в старости подать на своих детей. Вот. У нас вот был один кейс недавно, когда подали не только родители, а бабушка с дедушкой подали на своего внука, так как их дочь, она была уже безвестно отсутствующей долгий период времени, и поэтому престарелые бабушка с дедушкой подали на своего внука. Это тоже закреплено законодательно. Значит, если они не придут к согласию, то через судебные органы они могут подать в суд, и при вынесении решения, такие алименты будут начислены. Алименты на содержание престарелых как родителей, так и дедушек с бабушками. Спасибо вам за данную информацию. Сөз соңында тағы да бір сұрақ. Қазіргі таңда практикалық тұрғыда жалпылама азаматтардың жеке сот орындаушылармен күнделікті қандай қиындықтар тап болады, және де осындай туындайтын сұрақтардың бірі адам мен мүлікті мұрагерлік арқылы қалдырғаны немесе сыйға тартқаны, иә? Дұрыс па, және осы жағдайлар орын алған жағдайда қандай құқықтық салдарлар туындауы мүмкін? Айтып өтесіз бе, Қарагөз ханым? Сұрағыңызға рахмет. Енді бүгінгі конференцияға қатысқан журналистер және сұрақ беруші азаматтарға сұрағыңызға жауап беруге тырысамын. Енді бүгінгі жағдайда мұра мен және сый тартуға мүліктерін азаматтар
тек қана Қазақстан Республикасы азаматтары емес, жеке тұлғалар емес, Қазақстан Республиканың азаматтық кодексімен, соның бабымен, азаматтық кодекстің бабықтарымен өздерінің құқықтарын шешеді. Мүлік бойынша, жылжитын, жылжымайтын мүлік бойынша. Сұрағыңызда адам мүлікті мұрагерлік арқылы және сый ретінде беру қандай сұрақ, кейінгі қандай қиындықтар туындауы мүмкін деген сұрақ. Енді Қазақстан азаматтық кодекс бойынша адам қайтыс болғанда, азамат дейміз ғой, заң бойынша азамат деп жазылған, азамат қайтыс болғанда мұра ашылады. Мұра ашылғанда екі негізі бойынша ашылады: заң және өсиет бойынша. Заң бойынша мұрагерлер азаматтық кодекстің 1061, 1062, 1063, 1064 баптарына сәйкес болса, сол мұрагерлер қабылдайды. Азамат заң өсиет бойынша, ол тірі кезінде азамат өзінің жылжитын, жылжымайтын мүлігіне кімге қалдыратын тірі кезінде жасайды. Мұра деген адам қайтыс болған кезде ашылады. Сый ретінде азаматтар өзінің мүлігін, жылжитын, жылжымайтын мүлігін сый ретінде тартады. Енді қазақ жалпақтығымен айтқанда сый ретінде береді дейді ғой. Бірақ та біз енді нотариус болғаннан кейін бізге мұра қабылдауға мұрагерлер келеді. Сол кезде заң бойынша енді азаматтық кодексте кім мұрагерлігі сәйкес болады, бұл баптар бойынша оны талдайды нотариус. Құжаттарын әкеледі мұрагер. Өсиет бойынша, өсиет деген өсиетнама дейді, азаматтық кодекс өсиет деп жазылады бір жерде. Өсиетті адам тірі кезінде өзінің мүлігімен қайтыс болғанда кімге қай мүлігі қалады деп сондай өсиет жасайды. Бірақ та ол өсиет жасағанда заң бойынша ол тек қана өзінің жақын туыстарына, балаларына, немерелеріне, жұбайына, ағайындарына тек қана оларға жасау мүмкін емес. Заң бойынша ол мемлекетке өзінің мүлігін өсиет бойынша енді қалдырады. Және басқа мекемеге қалдыру мүмкін. Оның өзі құқығы кімге? Өсиетнама арқылы мүлігін өлгеннен кейін, қайтыс болғаннан кейін кім оны қабылдайды, кім оны мұра ретінде өзінің атына аударып алады дегендей. Бірақ та біз енді практика жасап жүрген нотариустар келген өсиетті негізі біздің мемлекетті, біздің азаматтар орта жасқа келгенде жасайды. 50-ден асқанда, 60-дан, 70-ден асқанда. Қысқаша айтқанда, енді сый ретінде тірі кезінде қайтыс болғанда, сол кезде заң бойынша мұра ашылады. Бірақ та сіздерде например, үлкен кісілер келсе, осындай жасқа келген, олар бір үй болса, бір пәтер, бір мүлігі болса, бір жердегі үй. Оны біз деген бізге түсіндіріп айтамыз, ертең өзіңіз далада қаласыз. Сондықтан сіз өсиет қалдырыңыз, не балаларыңыз заңға сәйкес заңнаманы қабылдайды. Сіз қайтыс болғаннан кейін түсіндіреміз. Ақпаратыңызға көп рахмет. Құрметті әріптестер, осымен сұрақтарыңыз тәмам болса, біз жұмысымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Дорогие коллеги, на этом мы завершаем нашу пресс-конференцию. До новых встреч. Рахмет. Сау болыңыздар.